Тарелка ұшып келді, тарелка жүр. Құрметті достар, Құдай қаласа, жақын арада тарелка сындырамыз. «Тәуіп and Шәріп» фильмі барлығы жазылған, бұйыртса, за счастье ғой. Тарелка сынса да, біздің достығымыз сынбасын, досым деп. Біздің актрисамыз, қонағымыз ол, әрине, Индира. Индира бұл фильмдегі үшінші главный рөлдің егесі. Тоқал болып ойнайды. Тоқалмын ба, не? Тоқал болып ойнайды, байдың тоқалы болып ойнайды. Ал на самом деле өмірде өте қарапайым, керемет қыздардың бірі. Алла қаласа, біз екінші рет түсіп жатырмыз уже. Иә. Алдында сериалға түстік, енді өзіміздің киноға келіп жатыр. Алла қаласа, Индираға алдағы күндеріне де, болашағына да жарқын қадам тілейміз. Аман жүр. Әмин. «Тәуіп and Шәріп» киносына қош келдің. Рахмет. Let's go. «Тәуіп and Шәріп» деген, мінекей, жоба болып жатыр. Тәуіп, мінекей, ортамызда тұр, ар жағындағы охранник, бер жағындағы емдейтін пациентімін. Бірақ емдеп қатырмайды ау, че-то күмәнім бар. Тек сындыра салғансың. Сразу ма? Құтырып кетті. Иә, құрметті достар, легендалар Елеп кетті. Легендалар қайтып оралды. Алла қаласа, тосын сый, тосын сый, шешеңнің ағаң оралды деген осы. Құдай қаласа, Сағатілда көкем мен Мұхаммеджан көкем баяғы біздің сол кішкентай бөпе бесікте жатқан кезімізде хит болып жатқан кісілер. Алла қаласа, мұны Әлі тіріміз, бармыз. Әлі бар, Аллаға сансыз шүкір, ұзақ ғұмыр тілейміз. Құдайға шүкір. Біздің «Тәуіп and Шәріп» киномызда картопты жаратын осы кісілер. Рахмет. Көріңіздер, бағалаңыздар, ағаларымызға қолдау білдіріп қояйық. Ой, рахмет, Тәуіп. Ай, өзі шошаңдап жүр. Шынымен сындырып алмай құрсын бұны арнайы. Режиссер әдейі көп ұрғызып жатыр. Давайте, у нас мотор идет, приготовились. Мама. Мама. Ба, ұлттық салт дәстүр бойынша тарелка сындыру рәсімін бастаймыз, ағайындар. Киномызға лайықты тарелканы жар жар келеді. Әне, режиссер топты жарып, жар жар. Көрермендердің көңілінен шыққан, елдің аузында жүретін, көпке дейін ай, осы бір классикалық фильм деп, кейін бүгінгі балаларымыз ертең есейген шақта тағы да қайталап, қайта қайта көре беретін фильмге айналсын. Амин. Бисмилля. Абайлаңыздар. Удачи бәрімізге, оңай, тез түсірілетін, жеңіл және қызықты, кассаны көп жинайтын кино болсын. Көздерін байқаңдар. Ох, о, мінекей. Базар жоқ. О, мінекей. Ай, бәрекелді. Тарелкаге дейін мықты болып тұр ғой. Тура менің алдыма мынау түсті. Ей, Есқара Бейбітов дейді, Бағлан Шеріп дейді. Киноның тарелкасы жарылды, Аллаға шүкір. Құдай қаласа, Қазақстанды жаратын кино болсын. Бір жағы ағама көп көп рахмет айтамын. Әйтеуір, Бағлан інім, сен жанымда жүрсің, кел, бірге кино түсірейік деп мені жанына ертіп алып, ағаның ізімен біз де келе жатырмыз, Алла бұйырса. Рахмет. Тарелка сынса да, достығымыз сынбасын. Әнекей, иншалла, Құдай қаласа. Бірақ Кайфовый. Құрметті достар, біраз нәрсе хит болып жатыр ғой. Дубайский шоколад дейді, маклюбе, бірдеңе сірдеңе, в общем, не хит болады, соның барлығын Қазақстанға әкеліп жатыр әйтеуір. Соның бірі корейский жүзім. Әлі өзім дәмін көрген жоқпын. Қарасаңызшы, дәу ғой. Бисмилля. Мынау андай, қалай айтсам болады, бір жағы неге келеді екен, қауынға ше. Ең бірінші Әнуар братанға, режиссерға барайық. Айып етпеңіздер. Анау дубайский шоколад деген ескілеріңіз бар ғой, иә? Иә, мынау дубайский жүзім. Корейский жүзім. Жандос, мінекей, қалай? Күшті екен. Зорро ма? Әдемі. Бисмилля. Вкусно. Қандай екен дәмі? Күшті. Мынау андай обычный виноградқа қарағанда еті көп па сондай, иә? Түсінбеймін. Кайф, нереально ұнады. Че, біреуін алайыншы. Спасибо. Ой. Біртіндеп қиып жатқан жүзім. Зорро ма, братан, келсеңші. Қалай? Зор. Керемет. Чисто былай қоя. Бөлек па? То есть обед осы. Ну, без косточек. Да, кости нету вообще. Нормально, да? Все, скидка 50%. О. Шарфқа жегізейік, шарфқа. Соқыр ішегі жоқ қой. Смело жей беремін. Бұда қазір соқыр ішегі жоқ, прямой тышады. А, прямой не, Жұтады. Жұтады. Жүзім сүйек күйегімен Міне. Жейтін ба точно мынандай не сияқты? Пластмасс дейсің ба? Жеп көр, қалай болады? Қалай дәмі? Асқазанға жара шығатын Зор ма? несі бар просто. Кайф. Және ағамызға беріп көрейік. Қалай екен дәмін айтып қойсын. Жүзім емес, көк өрік сияқты ғой. Жаңа помидор сияқты соленый ше. Бірақ дәмі неге ұқсайды деп ойлайсыз? Өріктің ба, ненің араласы ғой. Иә? Бұның екен дәмі. Шарик болады деді ғой, жерге ұрсаң қатты кетеді ше. Ас болсын, аға. Бізде Алла скидка 50%. Каспийден бересіз бағасын. Четко, четко. Тәубаға, тәубаға. Менің артымда не бар деп ойлайсың? Не бар? Угадай десе. Корейский юзум. Тұра тұр, түсіріп алайық, тұра тұр. Так, бірінші Ақшолпаннан бастап эмоциясын Тұра тұр, көрейік. түсіріп Жоқ, берем ғой, берем ғой. Просто 5000 ана теңгеге алдым жеген просто. кездегі дәмдерін көрейік. Өте керемет. Бізде Индира актриса ретінде не деп ойлайсың? Бұл корейский виноград. Корейский виноград сасанхэ. Дәмін көр. Жаңа упаковкадан ашылған, қалай деп ойлайсың дәмі? Кәдімгі виноград. Соны. Ничего обычно. Жас. Не деп жазың? Одан былай төбелеспеймін деп әдебір. Ал егер өзі тиіссе ше? Онда көкек танытамын де. Болды. Осымен сабақ аяқталды. Өйстіп бірінші азында құлағын дұрыстап алады. Ұстап тұрса ғана сақал кигізеді. Сосын майлаймыз қазір оны. Қазір өте жаман иіс шығады. Осы келеді осы иіске. Реклама. Телефон жұтпаймыз. Жұтпашы. У нас 10 минут. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін 12 күн. Сәл аздап шаршау бар. Қызығы мен шыжығы мол болып жатыр. Күн сайын жаңа рөлдер, жаңа түрлер ауысып жатыр актерлар. Сценарийдің өзі қосып жатыр да, атауы жазылып қойса да, өте көп идея қосып жатырмыз. Жалпы мықты болып жатыр. Қазір енді сақал жабыстыру үстіндеміз. Күніне сақал жабыстырып шешіп отырады. 2 рет алып, 2 рет салып отырады. Оңай емес. Суға түсіргеннің өзінде алынған жоқ мына сақалды, атауы клейінің қою жаққан соншалықты ше. Фундаментті өлтіріп қояды екен Тоғжан. Мықтыны мықты деу керек қой негізі, әр айдың 28-і. Сол, аман болыңыздар. Ары қарай көріңіздер, каналға тіркеліңіздер. Қалып қоймаңыздар. Лайк басып қойыңыздар, комментарий жазып. Рахмет.